Ақтөбе мен Киевтің Динамо командасы арасындағы ойын қайғымен аяқтала жаздады. Екі команда жанкүйерлері арасындағы ерегес ойын алдында басталып, жаппай төбелеске ұласты. Ақтөбеліктер Еуропа лигасының плей-офф кезеңінде өз алаңында Олег Блохиннің шәкірттерін қабылдаған еді. Енді қос команда тамыздың 29-ы күні Киевте жауапты матчты өткізеді. 86 жылдық тарихы бар КСРО-ның 13 дүркін чемпионы, УЕФА кубогын жеңген тұңғыш кеңестік команда Ақтөбеге ат басын тіреді. Динамо Киев деген дардай аты бар клубтың соңынан 200 жанкүйер ере келген. Ойынның басталуына санаулы сағаттар қалғанда украиналық жанкүйерлер ішімдік ішіп алады. Оған қоймай қаланың қақ ортасына топталып алып Динамо чемпион деп айқайлаған. Бұл әрине жергілікті жанкүйерлерге жақпай қалған. Нәтижесінде қос команданың жанкүйерлері арасында жаппай төбелес басталып кетті. Қазақстанға барып ойынға келген жасауға болады деген бәзбіреулердің сырттағы сыбысын естіген болу керек, украиналық жанкүйерлер де төбелесте барын салды. Абырой болғанда күн түн демей керек кезде керек жерде табылатын Қазақстан полициясы дауды дер кезінде тоқтата білді. Алайда жаға жыртыс бұнымен біткен жоқ. Матч барысында ойыншылар бір-біріне жұдырық ала жүгірді. Құдды бір атажау Барселона мен Реалдың кездесуі секілді. Көрермен таза fair play стиліндегі ойында көре алмады. Купили, мы играли лучше, мы доминировали, все равно мы чемпионы. Ақтөбе 2-3 есебімен жеңілді. Дегенмен эмоцияға берілген жанкүйерлер ойынның әділ өтпегенін айтады. Төреші де айып тобын беретін жерде үндемейтін кезде ысқырған ала жүгірген. Ал ойын соңында Ақтөбе жанкүйерлері Динамо футболшылары отырған автобусты қоршауға алып аудара жаздаған. Тәртіпті орнатуға келген әскерилер ғана украиналықтарды қонақ үйге әрең жеткізіп тастады. Матч соңында УЕФА рейтингісінде 25-ші орында тұрған Киевтік Динамо 241-ші орынға жайғасқан Ақтөбені ұту оңайға соқпағанын айтты. Черт его знает, я не знаю. Падали эти, вот так и, конечно, тяжелее работа, чем в обороне. Әйтеуір Ақтөбеде Мысырдағы бірнеше адам қаза тауып, 100 шақты жанкүйер қамалған футбол ойыны қайталанған жоқ. Бірақ осы уақытқа дейін халықаралық кездесулерде бұндай тартысты ойынмен төбелесті көрмеген қазақстандық жанкүйерлер футболдың тек қана ойын емес екендігін түсінген сыңайлы. Қазақстан футболының дамып келе жатқанының бұл да бір көрінісі дейді олар. Атақты Шевченконың ізбасарлары біздің саясаткерлердің рошен кәмпиттерін жарнамалап жүргенін білсе, бұлай болмас па еді, кім білсін. Оны тамыздың 29 күні өтетін Киевтегі қарымта кездесуде көреміз. Саламат Омаш, Баян Сағымбаева, Информбюро 31-ші арна, Ақтөбе.